Дағдарысқа тап болған Европа халқы соңғы жылдары ереуілден еш алар емес. Бұл әсіресе әлеуметтік сала қызметкерлері мен тарихи отаным деп кәрі құрлыққа қоныс аударған отбасыларға қиындық туғызды. Шығыс облыстағы Абай ауданынан Йоганнес Шенеман әулеті де осыдан бірнеше жыл бұрын Германияға көшіп кеткен болатын. Алайда ол елде өткен 5 жыл сергелдеңмен өтті дейді. Сондықтан өсіп-өнген өлкесі Семейге қайта оралды. Йоганнес Ильянора Шенемандар ұлы Абай елі қарауылға тарихтың тәлкегімен 1941 жылы келген. Сол қиын кездері ауыл халқы құшақ жая қарсы алып бауырға басып пана болды. Ауылда өсіп, ержетіп, тағдырлас жандар отбасын құрып, ұрпақ өрбітті. Ауылда Иван атанып кеткен ақсақал жарымен бірге өмір бойы жылқы бағып, мал шаруашылығын дамытуға үлес қосқан жандар. 10 бала өсіріп тәрбиелеген. Олардың 5-еуі кейін тарихи отандарына оралуды жөн санап, әке-шешесін де көшіріп ала кеткен. Алайда 5 жылдан кейін елім жұртым деп қарауылға қайта оралды. Германияға бардық енді. Ешкім зорлаған жоқ. Өзіміз бардық. Туысқандардың бәрі сонда болды. Қайттан қайттық екеуміз. Осы жерге келіп едік, кішкене тәуір болдық. Осы жерде өстік қой енді. Енді жастарға ұнаған шығар енді. Бізге ұнаған жоқ. Осы жақта аңсай бердік. Осы жаққа келгімізге осы жақта аңсай бердік. Германияға кетерде үй-жайды түгел сатып кеткен Шенемандарды қайта оралғанда да өз ауылдастары өзекке теппеді. Кәсіпкерлердің бірі аудан орталығынан үй сатып әперіп, абайлықтар түгел құшақ жая қарсы алған. Өмірін ауданның өркендеуіне арнаған Йоганнес ақсақал мен Ильянора әжей бүгінде сый-құрметке бөленіп отыр. Бәрі де болды, бәрінен айырылдық. Германияға барамыз деп бәріне сатып, бәрін бітірдік. Енді отырмыз, не мал жоқ, не пенсия жоқ. 10 баладан 31 немере, 19 шөбере сүйген 5 қызы қазақ отбасына келін болып түсіп, Қазақстанда тұрақтап қалған болатын. Қазір солар қол ұшын беріп отыр әке-шешелеріне. Дастарханымыз тоқ болсын, уайымыз жоқ болсын. Бала-шағамыз аман болсын, денсаулығымыз мол болсын. Қазақстаным жасай берсін. Алла. Германияда 5 жыл тұрғанда онда қазақ жеріне көшіп барған отбасылармен араласқан. Араларында Қазақстанға қайтуды аңсап жүргендер көп болды дейді Йоганнес ақсақал. Кешке жақын шығады, есіктен отырады, бәрі әңгімесін соғады, шіркін бірі айтады: ой сиырмай, ой биемай, сау қымызды ішедім, ой жермай, бақшасы бар еді деп. Өз отанымыздай болып кеткен Қазақстаннан енді аттапта баспаймыз дейді қариялар. Азаматтық ала алмай қалса да, ел жұртқа аман есен оралғандарын олжа санайды. Еліміздің егемендігі мәңгі, халқым аман болсын деп тілек айтады. Қолымда бір қамшым бар, ақау бүлдірге лаяй, қалқаға бір сөз айтам. Шығыс Қазақстаннан Ержан Жақып, Анатолий Тернов, Қазақстан ұлттық арнасы.